Күнде акшы болсун баалы телекараушылар. Эфирде Караша Шекеш өкмөт телекомпаниясынын Ногай бөлүгү. Студияда Асан Найманов. Беремиз соң кабарлар. Республикамыз Россия президентин сайлауларда Владимир Путиндин кандидатурасын демеулөө акында арзелер ийүүлүгө кошулган. Черкес каласынын Спутник орталыгында ызгы аттестациялаудун тамамларын соктулар. Черкесктин индустриал технологиялык колледжинин бөлүк башчысы Альбина Баисова ауыр итаган балалар менен кулук этет. Караша Шекеш Республикасы Россия президентин сайлауларда Владимир Путиндин кандидатурасын демеулөө акында биринчи арзелердин ийүүдүн бирлик күнүнө кошулган. Бүгүндө республикабыздын район орталыкларында, эмкалаларында Единая Россия политикалык партиясынын элчилери жашоочуларга өздөрүнүн граждандык позицияларын ашыкламага жардамлашатылар. Марш просоктун катнашуучулары жоклаган эстеликтүү жерлердин бириси туган элимизди коршолоочуларга салынган кардаш кабыры болот. Черкес каласынын Кобула кесегиндеги кабырда Улуу Аталык кавгасынын жылдарында 300гө жуук аскерчи көмүлгөн. Сондай болуп, амаламалар калады душпанлардан босатууга багысланып да оздулар. Болгон иштер акында толусунча алдыда берүүдө. Черкес каласынын кардашлык мезарында Улуу Аталык кавга жылдарында элимизди жаулардан коршалууда егетликти көрсөтүп жан берген адамдар көмүлгөнлөр. Туган жерimizдин тарыхы менен кызыксынатан излеушлердин шалыскырлыклары менен 70 аскерчидин акында билдирүүлөр белгилүү болгонлар. Олардын атлары менен тукумдары 2020 жылда курулган мемориал тактасында да жазылганлар. Дүйнөдөн кечкендерге дайымда сый бермек керек. Олар биздин эсимизде турадылар. Биз бул унмандагы окуучулар батирлерше элимизди душпандардан коршолоп өлгөн жигиттерди эскермеге жыйылганлар. Ол айлақта манелі іс. Біз өзіміз әр қайсымызда көрім әм үлгі болып білмей керекпіз. Мемориал комплексіне ескеру амаламадың қатынасушылары мектеп оқушылары ийылған еділер. Ян берген әскершілерге ийылғанлардың бірнеше арқалары сый берділер. Әскершілік жылдардың еңде манелі шақларын ескерділер әм аталықты қоршалушылардың естелігіне шешекей байламларын салдылар. Ызбасарларыбыз Пятигорская шосседеги Черкес каласынын Керуу жагындагы эстеликтерди да жоклап шешекейлер салдылар. Сондай болуп тагы да бир амалама КПРФ партиясынын элчилеринин катнашуулары менен каладын Ленин атлы проспектиндеги эстеликтин алдында да озду. Мы коммунисты города Черкеска. Биз Черкес каласынын коммунистлери калады душпандардан босатуучуларга курулган эстеликке келип, ар жылда да үнсүзлүк менен эскерип шешекейлер саламыз. Ол бизим адетимиз. Бизим каралымыз фашизмге каршы кайтып күрөшкөн акында эсте сакламак керекпиз деп ойлонамын. Тарыхты дүйнөгө тынчылыкты савгалаган жигиттер акында эстеликти сакламага керек акында ойлор төгөрөктү бийлеп заңрадылар. Эскерүү амаламадын барысында бүгүндөрдө тийиштүү аскерчилик операцияда катнашатан жигиттерге эм жаңы региондордун жашоочуларына жардамлашатанларга да разылык сөздөр айтылдылар. Элдин шакыруу организациясынын волонтерларын Донецк Халк Республикасына гуманитарлык жардамды жеткиргендери үчүн разылык хаттар менен да савгаладылар. Асан Найманов, Артур Мыкцы, Али Бастанов, соңгу хабарлар. Черкес каласынын Кеңгур паркында босатуучулардын жолдорума деп аталган марш бросокко жол берилген. Бул акция Черкес каласынын фашисттерден босатуу күнүнө багышланган эди. Онда Авангард орталыгынын тербиялануучулары, ветерандардын кала советинин элчилери, право сактоо органдарынын кулукчулары ийылган эдилер. Черкес каласынын 2-ші гвардия стрелок дивизиясынын 875-ші полкунун аскерчилери босатканылар. Акциянын бас борушу сол полктун өткөн жолума бармага эм калады босатуучуларды эскерүү болду. Полкта 2-ші батальонда болгон. Аны Хабиз районунан тамада лейтенант Магомед Майлов жетекчилеген. Жылга каратылган ойлору менен анын түбөнчөрү Мухаммад бөлүштү. Кала жашоочуларынын аллерин оңайлы этүү үчүн Сауда Россиялык программа 2030 жылга дейин узайтылган. Ол зат акында Караша Шекеш Республикасынын башчысы Рашид Темирезов өзүнүн Telegram каналындагы сайтында билдирет. Россиядын президенти Владимир Путин Кишкей Россия Россиядын күчү деп аталган форумда сөйлөгөнүндө бул программага айрым эс берген. Бул конкурстун амалы менен каралмызда көплөгөн жаңылыктар дүйнөгө эндирилгендер, деди ол.
2018 yıldан алып Карашай Шекер Республикасы бул проектлерде белсенди катнашып келеди. Эми каратылган конкурста 3 кере жеңүүчү болуп да танылган. Бул жеңүүлөр менен Карачаевск каласында Ясыл Арал паркы жаңыртылган. Ужегутадын орталык паркынын түзөтүлүүү соңуна жеткилет. 2024 жылда Черкесктин Ясыл Аралында кичкей көлү тазаланаяк, эми онун төгөрөгүндө жаңыртылаяк. 2023 жылда 16 жашарлык жүрттөрдө 12 жамагатчылык эми 56 үйлөрдүн азбарлары жарасыкланганнар. Быйыл болсо Черкесск, Теберда, Карачаевск, Ужегута калаларында Медногорский поселогунда жамагатчылык жерлер оңойлаштырылаяклар. Рашид Темирезов жашоочуларды онлайн дауыс берүү аркылуу сол жерлерди сайламага чакырды. Черкесск каласынын зейинли балалар үчүн Спутник орталыгында ар жылдык республикалык жыйыны озду. Онда озган 2023 жылдын боюнда өкмөттүк ызгы аттестациялоодун тамамдарын соктулар. Онун калабында бажарылган иштин сапаттылыгы да белгиленди. Толусунча алдыдагы репортажда. Бирлик өкмөттүк экзаменин кошумча предметтерин сайлауга аз заман калып тур. Сол ис биринчи уутта узгарылаяк. Биздин республикабызда предметтердин ишинен обществознание алдыда алып барады. Соңгу заманларда информатикада икон кызыксынуулукту туудурат. Былтырдын өкмөттүк аттестациясынын тамамдарын сууга келип, онун жогору уйгунчулукта эм технологиялык өлчөмүндө озууна жогору белги берилди. Карашай Шекер Республикасынын билимлендирүү эм илми министри Инна Кравчукадын беркеткенше, бу иш жогору дарежеде өткөн. На рабочем совещании мы поставим Ишиологуста биз республикабыздын билимлендирүү отанларынын жетекчилеринин алдына 2024 жылга борушлар эмниетлер саламыз. Сол борушлар окуучуларга да жеткирилейкли. Окутуучулардын сулупларын өстүрүү менен Карлейтан Республикалык институту болгон жетишпөөлүктөрдү тайдыруу, тамамдар андан да ийги болсун үчүн окутуучуларга методикалык азырлануууну уюлдама керек. Орташа айтканда, бас өкмөттүк экзаменин 6000 артык адам берет. Бирлик өкмөттүк экзаменди 2000 жуук адам берет. Өкүнүшкө 9-11 класстарда аттестаттар алмай калганлар да бар. Ийиндин барысында билимлендирүүнүн мектеп системаларын жаңыртуу деп аталган программада таралтуунун калыбында билимлендирүү отанларында болдурулатаган ремонт кулуктарынын суроолору да кең тергелдилер. Нам надо будет перенести некоторые экзаменлерди берүү мектеп пунктларынын бир кесектерин башка жакка көчүрмө керек болоюк. Сол исти соңу 3 жылдын боюнда озгарып келе жатырбыз. Еги эм капиталдык ремонт ул ару. Өкмөттүк тамамлоо аттестациясын узгарууда алгы заманкы технологиялар колдонулатылар. Экзаменге материалдарды интернет аркылуу жиберетилер. Соң аларды экзаменлер узатаган пунктларда кагытка чыгаратылар. Тийиштүү азырлыкты өтүү озган жылда экзаменлик компаниясынын узгаруу ийги өлчөмдө эндирилген. В этом году у нас уже Озган жылдын карагы сайында бирлик өкмөттүк экзаменге азырлыкты окуучулардын 97% катнашкан, эми алардын баарысы да жетимиштүү өткөнлөр. Ол быйыл тамамлоо аттестациясына катнашууга биринчи адым болот. Быйылдын биринчи 42-кинде тамамлоо аттестацияда узгаруудун жаңы жорогу колдонулаяк. Сол жороклор менен баары выпускниктер да, муниципалитеттер да, эми мектептер да тааныштырылганлар. Асан Найманов, Альбина Ламкова, Мехак Аракелян, соңу хабарлар. Атланганда Мырзадай деген бурун ата бабаларыбыз болумлу уллары акында. Белгилүү жамагатчылык политикалык аракетчиси, политикалык илимдердин доктору, социологиялык илимдердин кандидаты Абуталип Алиевич Сангрибаев 75 жылдык мерекесин жолукту. Мерекеси менен жолугуу акында алдыда берүүдө. Миң жылдык тарыхы болгон Ногай халкы өмүр бою өзүнүн акыллуу, билимдүү, болумлу адамдарымен айтылып келе жатыр. Сондайлардын бирисі күмүслөнүп аккан келинчек суудун жагасында конган бурунгу Ногай йорту Алакай ауылынан Абуталип Сангрибаевте болады. Кишкейинен алып окууга, билимге тылыслыгы менен жашоодо тебенди орнулашкан. Мен Алакай ауылында тууганмын. 1 январда 1949 жылда мен ауылым эркин халк Ару ауыл, эркин халк деп айтылган эркин адамдар. Советский власть заманда эркин халк болгон. Алдын Алакай ауылы эле. Исторический биздин ауыл бек сыйлы ауыл. Бизде биринчи школ болгон. Горский школ. Ол али советский властьтан алдын. Мансуров бизде князьбиз болгон. Со князь Саган со школды
Ну, бізде цивилизованный адамлар болсын деп. Эрекке қаран біздің патшамыз болу сол заманда. Нижний Мансуровский бізек, Верхний Мансуровский ашалаза олайды. О, көп өзлерін мүлетіне, халқына ярдам еткен. Соның үшін оның ақынан бір өтсөлі исторический бір яман зат айтпайлар. Соның үшін бізде міне алақауында көп ученыйлар, көп ғраматмай адамлар алақауынан шыққан. Даже де баз етіп қарасаң да басқа ол бар мұн. Бізім научный потенциал и руководящий работниклер республикада Москваши, Карасов, Сейдбат, Сангелебаев, Магомед, алақауынан ор. Көтірісі сонда болында. Мен оны мақтап ауылда айтпаймын. Просто ауылда оқуға бет берген адамдар көп болған деп санаймын. А деп яшауымда мен ақам ертерек қалған еді. Мен 7 жасында авам міне 14-ші жылда қалды. Өскемен бір әулет болып. Но менім менмен бірге қаралған ағам кеткеннен соң менмен бірге мені қарағандар 3 аптем и детейм. Соның үшін орын ішінде мен Ергөмен, Өскөмен менім қайтып айтайын, бабушкам бек ақыл адам болған деп санаймын, мені көп затқа үйреткен ол. Көп затқа үйреткен, қайтып үйреткен. Бас деп маған мен білісті адамлық берген. Сен біреудің қатерін қалдырсаң, ертең бір соғын ол адам сені қолбайын келсе, сенің де қатерін қалдыр. Поэтому қатер қалдырған зейін зат, о, ойсыз зат деп мен бек сүйетаным о сөздерді. Мен айтпаймын, біз бай болып өскенбіз деп. Ну, ярлыда ой жоқпыз. Ну, көп жерлерге жеткіре алмай, көп жерлерді бара алмай, көп ару заттар киіне алмай, осы заман соңды еді. Біраз қиындықта көргенбіз. Айтам, со аптелерім менім Женя, Люба, оның міне балалары, ор менмен бір болып, өскеміз бір қаралды да, бір-бірімізбен кеңесіп, сөйлесіп, көп заттарды мен ордан үйренгенмін. Икон аптелерімнен, икон қардашларымнан. Алесовет жылдарында комсомол, профсоюз, импартия органдарында белсенді құлдық етіп басталған. Қарашай-Шәкеш педагогикалық институтын бітірген соң, совет әскерлерінде ерлік борышында толтырған. Әскерден қайтқанында Ростовтың жоғары партия школасына оқуға түскен, оны да отличиемен құтылған. Айтқан сөзін ісімен толтыратаған қанығыслы яс адамды КПСС-тің Адыгехабл райкомына сайлағанлар. Идеологиялық бөліктің етекшісі етіп беркіткенлер. 1973 жылда институт құтылып, мені армия шақырдылар. Армияда да служит еттім. Бір жыл служит еттім институттан соң. Анда офицерский должность қаши мені сыйлап берділер. Сонда офицер болып қайттым. Служба Грузия деді. Грузияда алдын Советский Союзында Грузинский СССР деп сыйлайтанек. Грузияда службам границадың қасында еді Турцияман. Онда да ару-ару ясларыман таныстық, ару-ару офицерлермен таныстық даже мені қал армияда деп тілейін еділер. Қалырақ болып. Ну, үйдеулер намадылар, мен бен орды таңладым. Грузия служит етіп, бір ел қайтып келдім. Қайтып келген соң мында мені Итняшев бар еді, секретар партком болып Исмаил деп. Сол келіп иго мені правком етіп тіледілер. Совхоз Еркинюрткіге барта деп. Сонда совхоз Еркинюрткіге мені партком етіп избират еттілер. Яса демем, 24 жасында ма яңы. Сонда партком, рабочком болып еттім. 2 жыл. Халықпен бірге звено бар еді алдын. Отай таң әділер, машинлермен бар таң әділер, пішелер, еркеклер, бек дружный семья болып бригадта
дружный семья болып совхозда онда да көп заттыға үйрендім халықтан. Үйреніп сонда мен біраз ару заттарымды бар болыр еді. Сон үшін мені секретар партком етіп совхозды шақырдылар. Сонда избирать етпе райком тілеп сонда мен сонда бардым совхозға секретар партком болып. Onda da 4 yıl ettim. Sekreter partkom bol. Ondan da sonunda dediler raykomu'ya koştum. Zavaddel olup raykomu'ya koştum. Onda da 2 yıl kılı ötkenden son beni Vyshchiy Partiyny Shkolga Karachayevo-Cherkesskiy Obkom Partiyi giverdi. Okumağa dep. Sonda Rostov'da okudum 2 yıl. Почетный грамотама, отличием kutuldum Rostovskiy Vyshchiy Partiyny Shkolda. Sonra kutluğundan son kaytıp geldim. Anda ben men netvayt beymen, men prezidentim Sivrokavkazskay diasporı mından ne ano Vyshchiy Partiyny Shkola pri ÇK KPSS davetli atanı. A Severni Kavkaz'da kudur yaktan da okuytan edir onda. A men prezident diasporı Sivrokavkazskay Respublik'tip Onda da halk ben, onda da başka milletlerimin vasanom so družba narodov to sügünüm ben. Bara bara so kanyok ben dalşı da vardım. Yas ademinin kayratlığı sezilgende, Respublikamızın halk yeninin parlamentinin deputatı etip saylağanlar. Abutalip Sangıbayev, Respublikamızın tebenli ayak üstüne minuinde belsinli katnaskan ademlerden birisi boladı. Qarashay Shakirsh Respublikasının konstitutsiyasını tüzüge de, em bir kesek zakonlardı aluğa da, ol öz qosımın kirgizken. Öz ömirin tuğan yurtın örlendiruge, qaralımızın tebenligine bağıslağan adem, soqlanğanday ayelde qurğan. Yan qosağı Sapiyatpan birge, ayelinde iki ulды da östürgen. Ullarının ekeu de, buunlerde, yaşauda tebenli orınlasqanlar. Noğay aytqanday, öz aldına üylü qoralı bolğanlar. Asan Naymanov, Alek Malkhojov, soñğı xabarlar. Zeyinli Nuğayırşı Janna Musayeva özünün alemet küşlü davazımın. Ali 20 yıl artta 2004 yılda Makhachkalada ozğan Nuğay xalqının madaniyatının birinci xalqlar ara madaniyat festivalinde şıkkan. Soñğı yıllarda ol özünün baktısın yamağıtçılık hareketçiligine bağıslağan. Ozğan yıldın ızı em bu yıldın bası Janna'ğa bek yetimisli bolğan. Qarğıs ayınıңызда Janna Musayeva 21-ci ömürdük dünyanın grajdanini degen barğığa tiyisli bolğan. Onda biyik siydi, Rossiyada tek 800 adem alğan. Qaңtar ayının 17-sinde Janna Musayevada özüne qonaqqa Rossiyadın müslümanlarının müftiyi Şeyh Ravil Gaynuddin şaqırğan. Em bu amalamada oğa Rossiyadın müftiyatının atıman razılıq xatın bergen. Oqtuşu nasihatçıdın yılı ızına kelgen bolsa da biz öz körsetulerimizde Oktuşlar hakkında haberimizi toktatmayız. Bizim Respublikada hem Nuğay halkının içinde ikon razılıkka tiyisli olgan oktuşlar da az doğular. Sonday oktuşu hakkında bizim korrespondent Farida Sidahmetova haberlaydı. Oktuşudun kuluğu bir de yeğil bolman. Ama Auritan bağlarman kuluğu etu ol bütün de ikon yavaplık em ağır yük. 2017 yıldan alıp Respublikadın başısı Rashid Timrezov'tun toktasıman Çerkes'tin İndustrial Teknologiyalık Kolejinde Aurup ilerinde oltırgan balalardı oktatan negizli bölük aşılgan. Onu usta oktuşu psikolog Albina Menglibivna Baisova başlaydı. Özünün yas yardımcısı Diana Albertovna Kazakovaman birge ol Auritan yaslarman kızlardı ademler arasında aykaspa, bilim alıp келскен кеспиде алып яшауда өзлөрүн таппа үйрөтөдү. Мен Токтамыс ауылынанмын. Менин атам Мижев Менглиби Ажымурзаевич. Анам школда окуткан Айсесе Перовна. Онун айткым келет аны сөйлө ондой сороо болгондон соң онун сестралары Жентхан Кубраевна, Кырымхан Кубраевна менин тетелерим. Орун эткен силери сау яшаулары багышланган окутууга. Балларды оқытуға. Соларға қарап, мен де кішкелей бері оқытушы болып қарледім. Басында школда оқыған заманда неге басқа профессия маңдеттім, оқымаға ше.
технолог швейного производства. Онадан соң кенемде айланып келіп, соқылыққа, со іске. Сондан себеп кенемде оқып құтылғаннан соң, Карачаевте оқуымды құтылдым. Ем мында оқуым құтылғаннан соң 1989 жылдан бертілі мен мында мына колледжде құлық өтетаным. Bir kesek yıl boladı aşı kılığı tanım. Kenemde isim mağa bek yaraydı. Kılığım mağa bek yaraydı. Sölü de etetan kılığım da yarataman. Kılığım da etkenden son süyüp etpeye gerek de bilemen. Kılığım da süyemen. Mına ballarımın kılığı etpe şünün aysan bek dobrı vama gerek de bilemen. Yürekten alıp. Kenemde ballar болғаннан соң яшауда әркімде де затта болады. Кім затқа қайт келсегін білмейсің. Но болғаннан соң балаларды оқытпаға керек. Олар адамдармен сөйлеп білмей керек. Адамдармен айғасып сөйлеп, яшауда яшап білмей керек. Ауырған балалармен қолық ету үшін икон ерек, шыдамлық, ем сабырлық керек. Сосы елардың ішінде Альбина Менгілбеевна икон солып иған. Ем өзінің ұсталығымын басқа кеспілі психологларымын бөлісер үшін оқытушылық құланмалар язады. Индустриал-технологиялық колледжінің директоры, саясат ілмілерінің кандидаты Ахмат Ибрагимович Байрамуков Альбина Менгілбеевнадың әрекетшілігіне жоғары белгі береді. 7 жыл бұндан алға Рашид Бариспиевичні оны ұбыла республикамызда бірінші базавый болып центр ішлеп тебіргенді. Сақат сабичкілеге білім, ұсталық берге қайдам ол ауырлары болған сабилеге деп аллай программа ішлейді. Біз бірінші болып ішлеп тебіргенбіз. Керті ұстазымыз Менгілбейні қызы Альбина 30 жылдан көп ішлейді колледжі бізді. Бүгін күнде заманын да аямайын, білген білімін, ашық жүректен ішін бардырады. Бүгін күнде біз аллай ұсталабыла керті да әс бөліп алаға, işleyen yerlerinde yaraştırıp madar izleyibiz alanı işleyenleri ve bek kerek zattı. Sıylı oktuşu, nasipli ayelden anası Albina Bayisova özünün sügün kuluğuna mıkayat. Elbette onun terbiyalanuşları da oktuşudan keleten yıllıkta sezediler, oğa senediler, im yüreklerin dünyaya aşadılar. Фарида Сидахметова, Михак Аракелян, соңғы хабарлар. Озған емада Әділхалқ ауылынан Ямал-Ненец автономиялы округының Тазавский поселогында яшайтан ердесіміз Гамаль Кубанов еркін күрес бойынша Озған Ямал алдашылығында қатнасып, алтын медальді алған М-чемпион деген атқа да тиісленген. Сондай болып, грек-рим күресі бойынша Таркасале поселогында өткен сынасларда тағы да бір әділхалқшы Ислам Утакаев барғылы бірінші орынды алған. Біз ата юрттан алыста яшайтан ердестерімізді сосы етімістерімен алғыслаймыз. Емалды да күйізден тағы да сонда жоғары елі хабарларды сақлап тұрамыз. Озған елдің ызына табағын республикамыздың Ноғай муниципал районының Икон Халқы ауылынан белгілі халық ұстасы Камиля Баисова, айелі мен қыралымыздың бас қаласы Москвада «Радны и любимые» деп аталған бірінші сауларасиялық айел форумында қатынасқан. Оның ұйғынаушысы Движение первых деген балалар МГС яуға қозғаласы болады. Сосы форумда 6 ясынан алып 17 ясына дейінгі балалар өз ата-аналарымен қатынасқанлар. Мындай амаламалар қыралымыздың милләтлер ара байланысуларын беркітуге, педагогикалық жамаатшылықты біріктіруге икон себебін тидіреді. Біз Байысовлардың әйеліне яшауда көп қуанышларды жораймыз. Алдыда сізді күнәлілер хақында білдірулер сақлайдылар. Амен сізбен тағы да бір емаламанасамын. Яхшылықпен қалыңыз.
России мы расскажем вам подробно. Разобраться в них несложно, важно, честно и удобно. Как голосовать в поездке? Раз, два, три, четыре, пять, мы в деревню отдыхать. Но наш дедушка считает... Отдых может подождать. Потому что он желает в эти дни голосовать. Но ему сказала мама: голосуй в деревне прямо, будь мобильным избиратель. Папа маму поддержал. Я уже на это, кстати, заявление написал. Всей семьей в деревню едем. Звери, взрослые и дети. На природе отдыхать. И мобильно выбирать. Выбирать в стране свободно. Важно. Честно. И удобно. Ерма екінші қаңтарда Қарашай Шеркес Республикасында күн аралас. Шеркес қаласында кеше ауада 4 градусқа дейін аяз. Күндіз ауада 1 градус аяз. Ноғай районында да күн аралас. Еркін Шақар поселогында кеше ауада 3 градусқа дейін аязлы. Күндіз ауада 1 градусқа аяз.